Біздің ауылда қарай көрініп қалды. Қане, Қарабай, кәрі атыңның тізгінің мықтап ұста. Ауылға кім бірінші жетер екен? Әй, Жарсай! Ал кеттік, Жарсай! Алға! Ал, Сарыбай! Қоу жет! Чу жануарым, алға! Чу жануар! Алға! Шап, жануарым, шап! Қараш, қайда сық барады екен. Бұлай қарасаң, ақылды азаматтар, ал қылықтары жас баланы кіндей. Хей, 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 чу! Хей, хей! Байқа, Сарыбай, мұнда суырлардың үндері өте көп. Қорықпа, мен мұна жолмен күнде жүрем. Әрбір қуыс тесігін жатқа білем. Құладың ба? Әрбір кетік тесігін білем дейсің ғой. Мен сені ескерттім ғой. Тұр енді, болды. Неменеге жатырсың? Сарыбай, Сарыбай, не болды? Сен не істедің? Не деген ақымақ өлімеді? Тезірек көмекке келіңдер! Сарыбай, Сарыбай өлді! Жалғанай, мына жалғанда қысқа болды жарықтықтың әй. Қайтсын деді. Жарықта жақсы адам еді, өшінен жақсы емес. Анау бала шағасының күніне болмақ екене нақтайын. Ештеңе жоқ қарағаным. Бүгін бар ертең жоқ жоқ. Сарыбай, Сарыбай. Енді сенсіз біз қалай өмір сүреміз? Отбасымызға дөнген қиындықпен қалай күресіміз? Менің айтарым бар, тыңдаңыздар. Бұл өлім мағанда өте ауыр тиіп отыр. Өмірімдегі жалғыз досымнан айырылдым. Біздің достығымызды ешқашан ұмытпаймын. Сондықтан мен сендерге өзімнің жанұямдай бас көз болам. Оның үстіне жақында ғана балаларымызды үйлендіреміз деп уәделескен болатынбыз. Сол себепті біз енді бір отбасы боламыз. Осы жанұяның ешқандай қиналмай өмір сүріп, бақытты болу үшін қолымнан келгеннің бәрін жасаймын. Маған бұның тәтті сөздері ұнамай тұрғанын қараш. Сарыбайдың өліміне осы кінәлі шығар. Бәлкім Сарыбайдың бүкіл байлығын емдену үшін оның өлімін ұйымдастырған. Ойланып көр, мұнаған сенуге болмайтын сияқты. Қарабай, сенің сөздерің маған күмәнді естіліп тұр. Менің әлсіздігімді пайдалана отырып, әулетімді басқарғын келетіндігі саған деген сенімсіздікті тудырады. Сен не айтып отырсың? Көрсе қызарлықтан саған өтірік көмек ұсынып отыр деген келеме? Менің адалдығыма күмән келтіретіндей, қандайда бір сөз немесе сәрекет жасаған кезім болды ма? Сарыбай екеуміз ең жақын достар едік. Және мен саған шын жүрегіммен көмегімді ұсынып отырмын. Өзімнің дүние мүлкім, өзіме жетерлік баймын. Ешкімнің көмегіне зәру емеспін. Мен туралы осыншама жаман ойлайды деп сенен күтпеп ем. Қарабай, сен ренжіме. Бірақ уақыт өзі кімнің кім екенін көрсете жатар. Жеңіл ой көнбістік көп жағдайда қателіктерге ұрындырып жатады. Мұны мен не айтқым келеді? Күйеуімнің өліміне бәлкім себепкер болған адамның айтқанына оп-оңай сене салуыма бола ма? Жарайды, онда менің кеткенім дұрыс болар.
Мұнда маған орын жоқ. Мұна суыққанды тесіле қараған көз, мұна кемпір, бұл өзі не қылып отыр? Ей, қалай болғанда да отбасыңызға ең жақын адамның көңілін қалдырдыңыз. Сарыбай қызын Қарабайдың ұлына берем деп айтқан уәдесін. Өз құлағыммен естіген куәгермін. Күйеуім Сарыбайдың өлімінен кейін үрім бұтағыма қатысты шешімдерді өзім қабылдаймын. Мына сөзімді жақтырмағандар бізден аулақ кете берсін. Ешкімді ұстамаймын. Мынаға не болған? Кәдімгі зұлым рух жетелеп отырғандай. Міне, енді дұрыс болды. Олардың ешқандай шаруасы болмасын. Сарбайдың Қарабаймен құдаласқысы келгендігін менің қызыма ешкім ешқашан айтпасын деп талап етемін. Мұнсы қалай, ол мен туралы осылай ойлауға қалай дәті барды. Ең жақын досымның өліміне кінәләп отыр ғой. Оның басына біреу бұл ойларды салды. Әйтпесе, өздігімен мен туралы бұлай ойламаушы еді ғой. Мүмкін, анау кемпір оған сыбырлап отырған шығар. Ол біздің қандай дос болғанымызды біледі ғой. Өзімді нашар сезініп тұрмын. Жүрегім қысылып, кеудем тарылып барады. Ауа жетіспей тұр. Жоқ-жоқ, мен оның алдында кінәлі емеспін. Сарыбай менің жан досым, оған осыны жеткізіңдерші. Тыныштал. Ол қайғы жұтып отырған әйел ғой, кейінірек өзінің қателігін түсінеді. Сен ойлағаннан әлде қайда күрделірек. Әуелі қасқыр, содан кейін Сарыбайдың өлімі. Бұның бәрі бір-бірімен байланысты. Әлгімістан бар, ал оның маған қалай қарағанын көрсен ғой. Бұл жай аңшылық болған жоқ. Осында бір кәп бар. Ал Сарыбайдың әлде қандай жамандықты сезгені де, жайдан жай емес. Сен не айтқың кеп отыр, Қарабай? Аңшылық кезінде бір жамандық болғаны анық. Біз зұлым рухтың мазасын алдық. Сондықтан ол бізбен өштесіп, бірінші Сарыбайдан кек алды. Енді мен де ізін суытпай кететін шығармын. Қымбаттым, сабырға кел. Саған көп уайымдауға болмайды. Артық сөйлеме, көп замай мен өлемін. Одан да қоштасардағы сөзімді жақсылап тыңда, Сарыбайдың үйінен алыс бол. Ол жақтан тек қайғы келеді. Ұлымызға ештеңе деп айтпа. Өскенде өзі бәрін түсінеді. Ал енді қош бол. Сарыбайды қуып жетуім керек.